Беріңіз сәлем достар, сендермен біздер бүгін Кендро. Мен сендерге бүгін самолет жасап үйрететін боламын. Міне мынандай затты аласыздар. Доски из древесных дуба, навлете поршень, липкий поршень, блок слизи, алюминий огниво. Осындай заттарды аласыңдар достар. Одан кейін мынандай алайын, негізінде ағаш қойып шығу керек. Мен бүйтіп ағашты қоймадым. Ана жақта самолет ұшып бара жатыр, тоқтап қалған екен. Қазір соның қасында өтеміз достар. Бүйтеміз. Бірінші бір слизи қойдың. Екіншісін астын бұзып тастайсың, дейсің. Үш слизи қойдың, иә? Енді бүйтеміз, мынаны бүйтеміз. Өйстіп қойдыңыз достар. Одан кейін мына жерге дейміз. Аны былай қойып шығамыз, бүйтеміз. Үш мынандай не қойдық. Навлет қойдық. Бүйтіп бұзамыз, неге десең мына жерді деп түсуіміз керек. Бұздық. Мына жерді және бұзамыз. Одан кейін және мына жерді бүйтеміз. Сонда мынандай түсіп тұр. Жыбырлап тұр. Жыбырлап тұрған кезінде бүйтіп жібереміз. Өзі жауып қалады. Өзінде бүйтеміз. И және де мешітке бүйтеміз. Бір, екі, үш, боламыз. Бір, екі, үш. Достар, осындай. Енді мынаның үсті темір жол қоятын болғанда жақсырақ болатын еді. Бірақ біздерде темір жол қойылмайды, соның үшін біздерге огнивомен бүйтеміз. Достар, мен өстіп көріп алдыңыз, самолетім стрелден ұшпайды деп тұрмысыз ба? Ұшады еді, міне, ұшты. Кетіп бара тұрмын өзі. Достар, мына жеріне мініп алсаңыз болады. Мына жеріне мініп, және енді көтін достар кешіресіз. Былай барамыз, былай, ай. Мен бүйтуім керек, Сәлем бүйтеміз. Ойбай, достар, әйтеуір ұшып бара жатыр. Достар, көрдіңіз ба, самолет күшті екен ба? Күшті болса лайк басып, анаға тіркеліп кетіңіздер. Және подписация қылып, қасында колокольчикті басып жіберіңіздер. Сосын менің видеомыз аяқталды. Сау болыңыз.